ал мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев бүгін ақш конгресі өкілдері палатасының мүшелері Девин нуньес пен рик кроуфордты қабылдады кездесуде екі мемлекет арасындағы стратегиялық серіктестік аясын кеңейту жайы талқыланды елдеріміздің өзара табысты іс қимылдарының маңызды бағыты қарусыздану және ядролық қаруды таратпау саласы деді қасым жомарт тоқаев ал америкалық конгрессмендер қазақстанның орталық азиядағы бейбітшілікті тұрақтылықты және қауіпсіздікті нығайтудағы рөліне жоғары баға берді